Қазақстанда 1 миллионнан астам адам несиесін уақытылы төлей алмай жүр. Қарызға белшесінен батқан азаматтар 3-ші наурыздан бастап банкроттыққа өтініш бере алады. Бірақ төлем қабілетін қалпына келтіруге бағытталған мүмкіндікке борышкерлердің барлығы бірдей елге бермейді. Бұл туралы бүгін жоғары палата отырысында қаржы вице-министрі Ержан Біржанов айтты. Сонымен ай сайынғы нәпақасын несиеге беріп жүргендерге қандай көмек беріледі? Сенат қабырғасында көтерілген маңызды мәселелерді елордалық тілші Кәмшат Мұхамеджан айтады. Елде несие өтеу мерзімі бұзылған азаматтардың төлем қабілетін қалпына келтіру үшін келер айдан бастап банкроттыққа өтінім қабылданады. Қаржы вице-министрі Ержан Біржановтың сөзінше, қазір 1 миллион 180 мың қазақстандықтың өтелмеген қарызы бар. Олардың берешек сомасы 1 триллион 100 миллиард теңгеге жеткен. Десе де бұлардың барлығы банкроттыққа ілікпейді, деді министрлік өкілі. Банкроттықтың кері салдары, біріншісі, ол 5 жылдың ішінде кредит алмайды. Екінші, 7 жылдың ішінде олар біздің реестрда тұрады, және де қайта банкроттыққа арыз бере алмайды. Үшіншіден, қаржылық мониторинг 3 жыл бойы жүргізіледі. Жоғары палата бүгін елдегі тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мәселесіне қатысты заң жобасында қарастырды. Енді Қазақстанда пәтер саны аз үйлерді басқарудың жаңа тетігі енгізіледі. Бұрын қабылданған норма 4 жылдан бері толық іске асырылмаған, деді сенаторлар. Бұл ретте көпқабатты үйлерді күтіп баптау, халыққа қолайлы жағдай тудыру жайы назардан тыс қалып қойғанын жеткізді. Депутат Бауыржан Қаниевтің сөзінше, тұрғын үй тұрғындар алдында тұрған мәселе шаш етектен. 1436 көппәтерлі тұрғын үй әлі күнге дейін басқарудың ешқандай түрін таңдаған жоқ. Осыған байланысты заңда қарапайым серіктестік құру кезінде пәтерлер саны бойынша осы пәтерге дейінгі шектеу көзделеді. Бұдан басқа республика бойынша шамамен 10211 аз пәтерлі үйлер бар. Бұндай үйлерде пәтерлердің саны аз болу себепті мүлік меншік иелерінің бірлестігіне немесе қарапайым серіктестікке өту тиімсіз. Ал депутат Закыржан Кузиевтің мінберде айтқан мәселесі ендігі бір айда басталатын көктемгі егіс науқанының жағдайына қатысты болды. Сенатор биылда дала диқандарын сапалы тұқым жағдайы алаңдатып отыр, деді. Сөзінше, Қазақстанда соңғы 5 жылда тұқым импорты бірнеше есеге өсіпті. Салдарынан елдегі тұқым өсіру саласы дағдарыс жағдайында қалып қалды. Барлық техника ескірген, онымен егіс алқабын сапалы өңдеуге мүмкіндік жоқтығын жеткізді. Осыдан барып еңбеккерлердің ала жаздайғы еңбегі еш кетіп, сапасыз тұқым шаруаларда сан соқтырып жатыр, деді депутат. Тұқым деген ол бірінші мәселе ғой. Ол біз не су берейік, оныңға гербицид берейік, бірақ тұқым жаман болса, ол нәтижесі болмайды. Тұқым жаман болса, сіз қаншама ақша ана жерге салып жіберсеңіз, оның нәтижесі болмайды. Мен ойлайым, бұл болмайды. Бұны біз осы жерге тұқым алып келем деген адамдар, соны осы жерге алып кеп, өндіріп, соның нәтижесін көрген соң, сол уақытта біз оныңға осы жерде пайдалануға болады, деп мен ойлаймын. Бұдан өзге жеке куәлігін жиі жоғалтатын қазақстандықтар үшін мемлекеттік баж сомасы өседі. Сондай-ақ кәмелетке толмағандарға берілетін паспорт бағасы арзандайды. Салық және бюджетке төленетін басқа да міндетті төлемдер туралы заңға енгізілген өзгерістер сенат қабырғасында қолдау тапты. Кәмшат Мұхамеджан, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана.